Сәлеметсіздер ме, сіздер мен Заңғарағай. Бүгінгі видеомызда 7-ші сынып алгебра 3-90-дағы 1-ші бірігімізге кезек берейік. Бұл видеода қысқаша көбейту формулаларына байланысты тақырыптар болады. Сондықтан видеоны соңына дейін қараңыздар, лайк басыңыздар, комментарий қалдырып достарыңызға осы видеоны міндетті түрде жіберіңіздер. Қазіргі қарастыратын тапсырмалар осы 4 есеп, бірігіге дайындық мақсатында немесе осы 90-да осы бөлімде өтілгендерді қайталау мақсатында қарасаңыздарда да өте пайдалы. Сұрақтарыңыз әрине комментарияға жазамыз. Мен жауап беруге тырысатын боламын. Сонымен бастайық. Бірінші тапсырма. Қысқаша көбейту формулаларын пайдаланып, мынау А пунктінде көбейткіштерге жіктеңіз дейді. Мына берілген өрнекті көбейткіштерге жіктеуіміз керек. Әрине, қысқаша көбейту формуласы керек болғандықтан мен бірденнен шығарып қояйын. Біздің барлық формуламызды қазір қайсысын қолданатынымызды айтам. Әрине, бірінші өрнекті жазайын. Қараңыздар, қандай өрнек берілген? 5n-6 жақшаның сыртында квадрат және де n-нің квадраты. Мінекей. Негізі бұл тапсырмада өрнекті ықшамдау үшін екі формуланы қолдансақ болады. Бірақ мен сіздерге айтарым, мына бірінші формуланы қолданғанымыз ыңғайлы болады. Яғни екі өрнектің квадраттарының айырымы. Шынымен де көріп тұрғандарыңыздай, мына бірінші жақша мына жерде А-ның рөлін ойнап тұр, екінші жақша мына жерде B-ның рөлін ойнап тұр. Сонда А квадрат минус Б квадрат өрнегін А минус Б, А плюс Б деп көбейтіп жазсақ болады. Бірінші формуланы пайдаланып. Мына жерде бірінші формуланы пайдаланып жатқан көрсетіп қояйын. Мінекей. Түсінік пе балалар? А-ның орнында 5-6. Қазір мен оны да жазып қойғым келіп отыр. Міне, мынау бізде А-ның рөлінде, мынау бізде Б-ның рөлінде. Сонда осы бірінші формуланы қолданамыз да орындарына қойып жазайық. Яғни А минус Б деген 5n-6 минус Б деген минус n болады. Сосын кейін 5n-6 плюс Б дегеніміз бізде плюс n болады. Түсіндіре алдым ба балалар? Сонда 5n-нен 1n-ді азайтатын болсақ 4n қалады, яғни 4n-6. Ал 5n-ге n-ді қосамыз, яғни ұқсас мүшелерін қосамыз ғой. Сонда 6n-6 болады. 6n-6. Мінекей, өрнекті осылай жаздық, көбейткіштерге жіктедік. Екі жақшаның көбейтіндісі қалды. Енді бұл А тапсырмасы болып тұр. Бұл бізде А тапсырмасы. Келесі Б тапсырмасы. Кез келген n натурал саны үшін осы берілген өрнектің 12-ге еселік екенін дәлелдеңіз дейді. Яғни 12-ге бөлінетіндігін дәлелдеңіз деген сөз балалар. Біздің өрнегімізді қайта жазайық. 4n-6 және де 6n-6. 12-ге еселік екенін дәлелдеу деген сөз 12-ге бөлінетіндігін дәлелдеуіміз керек деген сөз. Енді бұл жерде былай істейміз. Мына бірінші жақшаның ішінен ортақ көбейткішті жақшаның сыртына шығарамыз. Бірінші жақшада ортақ көбейткіш балалары 2 болып тұр. 2-ні жақшаның сыртына шығаратын болсақ, 2n-3 болады. Ал екінші жақшаның ішінен ортақ көбейткіш екеуінде де 6 екенін көріп тұрсыздар, яғни 6-ны жақшаның сыртына шығарамыз, сонда n-1 қалады. Көріп тұрсыздар ма? Демек балалар, қараңыздар, 6-ға 2-ні көбейтетін болсақ 12 болады ғой. Сонда сол 12-мен бөліміндегі 12 қысқарады. Қысқарадтағыны 12-ге бөлінеді деген сөз. Сонда 12-ге бөлетін болсақ 2n-3 және де n-1 деген жауап қалады. Яғни 12-ге еселік екенін біз сіздермен дәлелдедік. Мінекей балалар, бірінші тапсырмамыз осындай. Түсінікті болды деген ойдамын. Келесісіне өтейік. Екінші тапсырма. Мына берілген x куб плюс 6x квадрат плюс 12x плюс 8 өрнегін біз ықшамдауымыз керек. Сосын кейін оны 0-ге теңестіріп, теңдеуін шешуіміз керек екен. Жарайды, 0-ге теңестірмес бұрын өрнекті ықшамдайық. Тағы да мына қысқаша көбейту формулаларын барлығын көрсетіп қойдым. Және бізге қайсысы керек екенін қазір талқылайық. Өрнекті бірінші жазатын болсақ, мысалы А тапсырмасы x-тің кубы плюс 6x-тің квадраты плюс 12x қосылған 8 өрнегі берілген, е?
Енді қараңыздар. Мына жерде мына берілген формулалардың ішінен мынау a плюс b-ның кубы, екі өрнектің қосындысының кубы формуласына қарайықшы. A куб плюс 3a квадрат плюс a квадрат b плюс 3ab квадрат плюс b куб өрнегін біз a плюс b-ның кубы деп жаза алады екенбіз. Біз де солай жазуға тырысамыз. Қазір қарайық. Сонда қалай болайын деп тұрған x-тің кубы 3a квадрат b деген сөз бұл жерде қандай деген сөз? 3 x-тің квадраты көбейтілген 2 деген сөз. Шынымен де осы 6x квадратты береді ғой, шашып жазып отырмын. Тағы да бізде 3x демек мына жерде 2-нің квадраты деген сөз. Ал 8 дегеніміз 2-нің кубы балалар. Түсіндіре алдым ба қазір мен мынаны? Неге астына жазып қойғанын білмеймін, ол негізі жалғасы ғой. Мінекей. Екі өрнектің айырмашылығы жоқ. Мен тек қана шашып жаздым. 6x квадратты 3x квадрат 2 деп, ал 12x-ті 3x 2-нің квадраты деп. Сонда байқағандарыңыздай, A-ның рөлінде бізде x тұр. Ал B-ның рөлінде бізде 2 деген сан тұр. Сонда шынымен де A куб плюс 3A квадрат B плюс 3AB квадрат плюс B куб деген формуламыза келеді деген сөз. Демек, бұны біз былай жаза аламыз. X қосылған 2-нің кубы деп. Мінекей. Өрнекті балалар ықшамдадық. Мына берілген үлкен өрнегіміз осы x плюс 2-нің кубы өрнегіне тең. Келесі B тапсырмасы. Бұл жерде осы теңдеуді шешіңіз дейді. Мына берілген теңдеуді шешеміз, ол мына екі өрнектің айырмашылығы жоқ. Демек, оның орнына осы x плюс 2-нің кубы тең 0 деп қана жазып қоямыз. Мінекей балалар, егер де теңдіктің оң жағында 0 саны берілсе, біз дәрежеден оп-оңай құтыла саламыз. X плюс 2-нің тең 0 деп. Егер теңдіктің оң жағында 0 болса, дәрежені алып тастай аламыз. Сонда X дегеніміз бізде минус 2 шығады. Шынымен де минус 2-ні қоятын болсақ, минус 2 плюс 2 0, 0-дің кубы 0-ге тең болады. Демек, тапсырмамыздың жауабы осы болайын деп тұр. Бізде, ну, қайда? Қоршап көрсетейін. Бірінші тапсырманың жауабы. Бірінші және екінші тапсырмалардың жауабы. Мінекей балалар, екінші тапсырмамыз осындай. Түсінікті болса, комментарий жазайық. Келесісіне өтеміз. Келесі үшінші тапсырма. Тиімді тәсілмен есептеңіз дейді. Тиімді тәсілмен есептеңіз. Берілген өрнекті қайтадан көшіріп жазайын. 37 көбейтілген 12.2 қосылған 22.4-тің квадраты азайту 14.6-ның квадраты тең. Осында өрнек берілген. Енді бұл жерде қайтадан қысқаша көбейту формулаларының барлығын сіздерге көрсететін болсам, бірінші формулаға назар аударуымыз керек. Өйткені a квадрат минус b квадрат деген мына жерде өрнек тұр. Көрдіңіздер ма? Сол a квадрат минус b квадратты қолданайық. A квадрат минус b квадрат қолданайық. Ол үшін мен мынаны сәл шетке жазайын да. Демек, былай болайын деп тұр. 37 көбейтілген 12.2 өрнегі тұра берсін. Қосылған дейміз дағына. A квадрат минус b квадрат дегеніміз a минус b сәйкесінше 22.4-тен 14.6-ны азайтамыз. Екінші жақшада a плюс b. Яғни бұл екеуін қосамыз. 22.4-ке қосамыз 14.6-ны тең 37 көбейтілген 12.2 қосылған 22.4-тен 14.6-ны азайтатын болсақ, 7.8 шығады. 22.4-ке 14.6-ны қосатын болсақ, 37 шығады. 37. Мінекей балалар, демек бұл жерде ортақ көбейткіш пайда болды. 37 деген санымыз. Ортақ көбейткіш. Сол ортақ көбейткіш жақшан сыртына шығарайық. 37-ні жақшан сыртына шығарып жіберетін болсақ, жақшаның ішінде 12.2 қосылған 7.8 қалады. Тең 37 көбейтілген. Енді 12.2-ке 7.8-ді қосқан оңай. Жай ғана 20 деген сан. Ал 20 мен 37-ні көбейту оңай. Тек қана 37-ні 2-ге көбейту жібереміз. 74 болады. Жанына 0-ді қосып жазып қоя саламыз. Демек жауабы
740 деген сөз балалар. Мінекей осылай орындалатын тапсырма, қысаша көбейту формуласын әр есептерде қолданамыз, сондықтан жатқа бөлулеріңіз керек. Мына жерде мен бірінші екі өрнектің квадраттарының айырмасын қолданып жаздым балалар. Қазір қаласаңыздар тіпті көрсетіп қояйын. Мына өрнекті мен былай көбейткіштерге жіктеп жаздым. Келесі тапсырмаға өтейік. Төртінші тапсырма. Егер шаршының қабырғасын 7 сантиметрге арттырса, онда шаршының ауданы 301 сантиметр квадратқа артады дейді. Шаршының периметрін есептеңіз дейді. Жарайды. Формулаларын жазып қойық. Шаршының ауданы дегеніміз S тең A квадрат. Шаршының екі қабырғасы, яғни қабырғалар тең болғаннан кейін, қабырғасын A деп алатын болсақ, A-ға A-ны көбейтеміз, A квадрат тең S. Осылай теңдеу берілген екен. Егер шаршының қабырғасын 7 сантиметрге арттырса дейді. Енді A-ның A-ға қосатын болсақ 7-ні, A-ға 7-ні қосатын болсақ, оның ауданы S емес, уже 301-ді қосуымыз керек. 301 сантиметрге артады дейді. S қосылған 301. Мінекей, бізде осындай теңдеу пайда болады. S тең 301 тең A плюс 7-нің квадраты. Мінекей, сонда осы жерде біз мынау S-тің орнына, S дегеніміз A квадратқа тең ғой. Сол A квадратты қоя саламыз. A квадрат қосылған 301 болды. A плюс 7-нің квадраты формуласын қолданып жазатын болсақ, қысаша көбейту формуласын сіздерге бір көрсетейін, бірақ есімізге түсіру үшін қайтадан одан кейін жасырып қоямын. Бұл жерде мінекей екі өрнектің қосындысының жасыл формула. A квадрат плюс 2AB плюс B квадрат формуласын қолданамыз. Сәйкесінше, A-ның квадраты 2AB деген сөз 14A, B квадрат деген сөз 49. Міне бір айнымалыс бар, кәдімгі теңдеу. Теңдіктің екі жағында орналасқан A квадраттар жойылады. A квадраттар жойылады. Сонда бізде қалады. Теңдіктің оң жағында 14A плюс 49-ды сол жаққа жіберейік. Ол азайту болып барады ғой. 301-ден 49-ды демек азайтамыз. 301 азайтылған 49 болады. 252 тең 14A. Сәйкесінше A тең болады. 252-ні бөлеміз 14-ке. 252 бөлу 14. Жауабы 18. Мінекей, A-ны таптық, енді периметрін табу оңай. Периметр дегеніміз P тең. Ол 4A-ға тең. Сәйкесінше 4-ке көбейтеміз 18-ді. 18 көбейтілген 4 болады 72. Мінекей, есебіміздің жауабы 72 сантиметр деген сөз. Мінекей, балалар үшін 4-ші тапсырмамыз осындай. Осымен видеомыз аяқталды. Лайк басыңыздар, комментарий қалдырып, каналға жазылып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Сосын кейін видеоны міндетті түрде достарыңызға жіберіңіздер. Оларда жақсылап дайындалсын. Екінші нұсқа видеосы керек болса, екінші нұсқа керек деп жазыңыздар. Жалпы дәл қазір видеоны көріп отырған болса, ағай мен соңына дейін қарадым деп таймкод қалдырсаңыз қуанып қалушы едім. Комментарийіңізге міндетті түрде жауап қайтарушы едім. Сіздермен болған Заңғар ағай, келесі кездескенше.